Армысыздар, қадірменді спорт жанкүйерлері, футзалдан Қазақстан чемпионаты назарларыңызға ұсынылады. Алматы қаласы Нұраман спорт кешені, алаң қожайындары Қайрат командасы бүгін Атыраудан келген қонақтар Атырау ұжымын қабылдайды. Кезекті тур және тамаша бір ойынның куәсі боламыз деген сенімдеміз. Дәл қазіргі уақытта турнирлік кестедегі бірінші орында Қайрат командасы мен турнирлік кестедегі үздік топ 5 команданың қатарына ілініп тұрған Атырау ұжымына қарсы ойын. Ашта ой-ой-ой-ой, Ғадрен Диги, тағы әтелесті және талап есен Язып. Негізінде енді бұл пас деп қабылданса болады, өйткені қақпаға тікелей соққы жасамаған белгілі, ал Игита дайын болмады. Атырау, хороший заброс! Вот это момент! Рамазан Бисимбайұлы сейчас мог удвоить преимущество своей команды. Команду с таким бойцовским неуступчивым характером. Момент опаснейший. Пойдут дела у главных снайперов в составе Хайрата. Перехват. Затянул с передачи. Отскок. И пустые ворота. Третий момент сейчас. Забей Атырау 0-3. И можно было бы закрываться в обороне. Хотя против Хайрата, конечно, закрываться в обороне ни в коем случае нельзя. В центр здесь Эдсон. Как же так? Сейчас не доглядели на дальней штанге. Ну а Хайрат, Хайрат делает то, что умеет. Пожалуй, лучше всех. Прострел. Ну, это опять-таки, да, Эдсон. То, что главное событие спортивное будет летняя Олимпиада. Вот и момент. Джахангир Рашид. 20-й гол, если не ошибаюсь. Но мы по ходу трансляции постоянно говорим нашим телезрителям о том, что, к сожалению, футзалу не такое максимальное внимание, да, как большому футболу. Поэтому статистика везде разная. Был команда сапында Эдди Мар деген тағы бір бразилиялық деп айтсақ болады. Легионер ойыншы бүгін құрамда және ой-ой-ой-ой. Қазір тіпті Арнольд Кнауп қалай бос қақпаға гол соға алмады. Атырау қазір енді ой-ой-ой-ой есепті теңестіруге өте жақын болған. Тағы да бір керемет соққы. Кай Руиз в падении, в подкате, но обошел! Перекладина сейчас! Какой момент! Казалось бы, из ничего он возникает. Нурболат Батырханов. Очередной опасный момент, а вот этому человеку нельзя вот так давать делать. Разворачиваться и наносить удар. Но позволили, пожалуйста, держите, как говорится, и распишитесь. Да. Алисон вновь забивает за спины. Ну, молодец, защитник, отмечаем. До Сантоса, который прочитал эту передачу, а здесь от удара Алисона уже никто не смог спасти и помочь своему коллективу, я имею в виду игроков Атырау. Ай-ай-ай, мүмкіндік және қазір Атырауға бұл гол өте қажет еді ауадай. Алисон бергіветте пас тұрап тұр. Эдсон ортаға ойсап және соққы. Тағы да мүмкіндік болады. Нигита Эдсон. Ортада Эдсон. Оу, Эдсон Дос Сантос Гомес. Эдсон. Бәрібір өз дегенін айтты, өз қалағанын жасады. Тамаша соққы, ғажап соққы. Мұндай жағдайдың орын алуы. Дамир Қайырбай жақсы айналып өтті. Шарапиденов және Дамир жайған атырасалғысы келген. Бүгінгі жалпы осы турдағы кезек ақтөбеліктерде жақсы пас және Арнольд Кнауп пас беру мүмкін. Қазір көреміз. Бұл жерде талап өзі тепті және Рикардиньоға тиіп қақпадан биік кетті. Сонда яқын Нұрболат Батырханов. Мүмкіндік және ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Қазір Бейсенбайұлы қалайша. Сол аяғымен бір тепті болмады. Екінші мәрте тепті болмады. Егита екі соққыны да ұстап алды. Мүмкіндік бар және тамаша соққы Нұрболат Батырханов.
қолдау білдіріп отыр. Дэн Родриго өте әдемі пас өкшесімен, және бұл жерде соққы маңдайша емес, бағанаға тиді. Алисон оң аяғымен тепкен бұл жолы, көргендеріңіздей. Алисон Шарапиденов, Ярасыл бәрекелді. Лаң береді Алисон. Және тағы бір соққы Ярасыл Шарапиденов бәрекелді. Тағы да қайтарды. Но не будем забывать, что 18:00. Ох, едва гол не случилось. Закрыть соперника на его же половине. Эдсон! Пробивает Алисон, пытается добавить. Отбиваются гости. Перевод на Кай Руиза. Диагональ. Кто под Денера? Под удар. И штанга. Штанга спасает. Ой, тамаша, мүмкіндік қадыр енді. Мейрамбек Бекеев, я талаптың соққысынан кейін мүмкіндік алған. Эдсон ортаға. Алисон Арнольд. Бірақ Ярасыл Шарапиденов деген жігіт бар бұл жерде. Аталас әлде жалғасуда. Алисон. Ай-ай-ай, кім зардап шекті, кім гінәлі? Батырханов Нұрболат, не батыр жігіт Нұрболат. Қайсар мінезді соңына дейін таласып, допты айырылып қалғаннан кейін доптан жүгіріп барып лезде тартып алуға тырысқан, және артынша міне ереже бұзды. Алисон сол аяғы. Соққы және өз орнында Шарапиденов. Әйтеуір бос кеткен соққы болды. Өткен уақыт аз, өткен уақыт бітті. Және осылайша бұл ойын 5-1 есебімен аяқталды. Қадірменді көрермен. Керемет ойын, тамаша матч. Бірінші тайм барысында соғылған голдар, екінші тайм барысында өзгермеді. Яғни мәселенің барлығы бірінші ойын бөлігінде шешілді.